Саламатсыздар ма, тыңдаушылар. Бүгін мен өзімді айтсам, менің аты-жөнім Ерхат Кәкібайұлы Нұрғалиев. Ал енді бүгін ойнаған шығармам, ол бізде жақсы дарынды композитор Әліби Әбдінұров. Өзі тоже Ахмет Жұбан мектебін бітірген бізден жастау бала, қазіргі композиторлардың ішіндегі дарынды композитор деп атауға болады. Әлібидің шығармасы әні «Аққу домбыра». «Аққу домбыра» әнін сөзін жазған Абдырахман Асылбек дейді, бұл өлең. Бұл «Аққу домбыра» деп қалай аталған? Бұл жерде домбыра арқылы қазақ халқының тұрмысын, жайын, өмірін, ауылда өскен жағдайларды, таза сулары, көк майса көгалдары, таулары, солардың бәрі осы домбыра арқылы аққуға санап, осы шығармада соның бәрі айтылады, көрсетіледі. Мен ойлаймын, бұл өте біздің тыңдарман, тыңдаушы қауымдарға да сондай жеңіл тыңдалатын ән. Жақсы еске сақталады, көңілдерін көтереді десек. Менің орындауымда бұл шығарманы енді тыңдадыңыздар. Бұл шығармада, мысалы, жай не емес, орындаушыдан сондай орындаушылық шеберлікті талап етеді. Бұнда, мысалы, шығарма басталғанда төменгі регистрда, төменгі дыбыстардан басталып, ол мысалы. Сөйтіп, біртіндеп жоғарылай бастайды флейтаның дыбысы. Енді орта жағына келгенде сондай кульминационный жоғарғы регистр флейта өзі үш октавада, төрт октаваға шейін барадына диапазоны флейт аспабының. Бұндай инструментте жақсы ойнау үшін әрине көп дайындықты қажет етеді. Баланың талантын, дарынды бала болу керек, ақыр ойнаған, музыкалық аспапта ойнағаннан кейін. Оның кейін мына жерлерінде, мысалы, жоғарыға көтеріледі. Ары қарай солай жалғаса береді. Енді бұл шығармада толық инструменттің жағдайын, енді қаншама төменнен жоғарыға, жоғарыдан төменге түсіп. Сөйтіп, бұл инструмент өте симфониялық оркестрлерде орындалады, халық аспаптар оркестрінде, камералық оркестрлерде, ансамбльдерде. Осы қосылмайтын жері жоқ. Бәр жерде бұл аспап қосылып ойналады. Сондықтан да мен өнер сүйетін қауымға сырнай дейді қазақша бұрындар блок флейтадан басталған ерте заманда ағаштан болған бұлардың бас кезінде бертін келе міне осындай күмістен жасалған алтыннан да жасалады бұл аспаптар. Бұл шығарманы орындағанда флейта аспап өзі нәзік аспап. Хал адамның дауысына жақын сезімі. Жүрекке жақын. Әрине ол орындаушының өзінен де көп тіреп өтер нәрсені. Сондықтан да енді бұл скрипкада өте жіңішке шығарын мысалы да, скрипкада әдемі аспап. Но флейта болы тірі дауысты береді, сездіреді орындаушыға. Thank you.
бұл енді жоғарыда анау мысалы бұлттың ішінен жоғары жақтан қарағанда да төменге сонда самырап ұшқан аққулар сол әгі қазақтың жерінің үстінен ұшып сол природа табиғатты елестетіп көрсетіп сондай әрине кішкене әсер береді де тыңдаған адамдарға. Бүгін енді осы «Аққу домбыра» шығармасын орындағанда Әліби Абдинуровтың бұл домбыра, бұл шығарма мен ойлаймын өте тыңдарман қарапайым қауымға да сондай сезімтал болады, түсінікті болады. Енді әр жерге де, әр концерттерде мысалы ыңғай нақтылы оқыған консерватория өнер институтын бітірген адамдар отырмайды ғой, жайда қауым отырады, тыңдайды. Соларға өте, мен ойлаймын, бұл өте жеткілікті болады. Бұның енді шығармасы, мазмұны бұл шығарманың. Енді мен ойлаймын, бүгінгі сабақта осы өнер сүйетін қарапайым қауымдарға, халыққа, жастарға, бұл да үлгі ретінде, бұл да кішкене олардың сана сезімін оятып, мен ойлаймын, бүгінгі сабақтың сондай тиімді жағдайы өте көп деп ойлаймын мен. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Мен Нұрғалиев Ерхат.